Сыр спортынан Ақжолтаяқ бар, өңір өрендері Босния және Герцеговинаның астанасы Сараево қаласында кадеттер арасында таэквондодан өткен әлем чемпионатынан олжалы оралды. Ел қоржынына қос күміс медальді сыр бойлық Назерке Жаңаберген мен Нұрперзент Саматолы салса, тағы бір таэквондошы Дінмұхаммед Толыбай қола медаль жеңіп алды. Әлем чемпионатына 100-ден астам мемлекеттен келген спортшылар бақ сынады. Ұлттық құрама қатарында өнер көрсеткен Назерке Жаңаберген 7 жылдан бері таэквондомен шұғылданып келеді. Нөмірі бірінші мамандандырылған спорт мектебінде тәлім алады. 20 қарсыластың ішінен ақтық сайысқа жеткен спортшы қыз күміс медальге ие болды. Жүлдегерлері теміржол вокзалынан спорт мектебінің тәрбиеленушілері мен туыстары қошеметпен күтіп алды. 4 кездесу өткіздім, және маған ең қиын болған кездесу ол екінші кездесу болды. Ол менде Пуэрто-Риконың қызы болды. Және сосын менде 4-ші жекпе-жек ол Кореяның қызы болды. Мен Кореяның қызына есе беріп қойдым. Келесі жылы алтын аламын, Құдай қаласа, және бұдан да қатты дайындаламын. 100-ге жуық елден, мемлекеттен спортшылар қатысты. Соның ішінде қызылордалық Саматұлы Нұрперзент, Жаңаберген Назерке және де Дінмұхаммед деген оқушыларымыз 2-ші орын, 3-ші орынға қол жеткізді. Осы Саматұлы Нұрперзент кеше аэропорттан түскелі қайтадан Чемпионат Азияға жол тартты.